Жазушы академик Мұхтар Әуезов өз шығармаларын былай қойып, басы ашық үлгілерді жазып алып, біздің дәуірімізге жеткізген еңбек мәшһүрде мол екенін және оны естен шығармау керек деп, оның еңбегінің маңыздылығын жоғары бағалаған болатын. Құрметті көрермен, біздің бүгінгі тақырыбымызда тарқатқалы отырған әңгіме өзегі де мәшһүр Жүсіп Көпейұлы туралы болмақ. Қазақтың ұлы ойшылы, фольклортанушы, этнограф, тарихшы, философ, қазақ әдебиетінің көрнекті тұлғасы мәшһүр Жүсіп Көпейұлы 1858 жылы қазіргі Павлодар облысы Баянауыл ауданында дүниеге келді. Мәшһүр Жүсіп көп тілді білген ғұлама. Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы дейтін 19-шы ғасырдың аяғы мен 20-шы ғасырдың басында өмір сүрген үлкен ақын. Ол әрі ақын әлі мына өмір бойы халық мұрасын жинаған. Мәшһүр ол фольклорды жинап қана қойған жоқ. Ол туралы кезінде өзі көз қарасын білдіріп пікір айтып отырған адам. Және ол көптеген өлеңдер жазған. Өлеңдерінде мысалы бір ғана Сарыарқа кімдікі дейтін өлеңі. Бұл осы Сарыарқа мына орыстардың бодандығына қарсы жазылған. Сарыарқа кімнің жері? Ол өлеңдерінде әртүрлі тақырыптарды көтереді. Жастайынан өнер білімге, әдебиетке құмар болып, ер тарғын, қоз көрпеш, баян сұлу сияқты халық жырлары мен шығыстық қиссаларды жатқа айтады. Сол себепті де мәшһүр атанды. Мәшһүр арабша танымал, белгілі деген мағынаны білдіреді. Медреседе оқып жүргенде ол балалардың алды болып, 15 жасынан өлең жаза бастайды. 1875 жылдан бастап біраз уақыт мұғалім болып жұмыс істеп, Дала уәлаяты газетіне хат-хабар, мақалалар жіберіп тұр. Тірлік пен денсаулықта баста бағым, онан соңғы дәулетім, тіл мен жағым. Құдай берген 12 мүшелерім, өз өнерім өзіме алтын тағым. Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы. ...1887-90 жылдары мәшһүр Жүсіп Бұхара, Ташкент, Түркістан сияқты шаһарларға сапарға шығып, Бұхарада тұрып оқып, білімін толықтырады. Араб, парсы, түркі тілдерін үйреніп, шығыстың классикалық әдебиетімен де жете танысты. Өзбек, тәжік және тағы да басқа тілдерді үйреніп, олардың әдет-ғұрпын түсінді. Осы жылдары түркітанушы ғалым Радловпен кездесіп, ауыз әдебиеті үлгілерін жинап бастырумен де айналыса бастайды. Шежірелер мен айтыстарды, көптеген тарихи жырларды қатқа түсіріп, кейінгі ұрпаққа аманаттады. Мәшһүр Жүсіптің үш кітабы, Сарыарқаның кімдікі екендігі, Хал ахуал, тіршілікте көп жасағандықтан көрген бір тамашамыз атты туындылары 1907 жылы Қазан қаласындағы Құсайыновтар баспаханасынан жарық көрді. Сондықтан жаңағындай кейбір өлеңдерін Совет үкіметі кезінде мынау өзі қарсылығы бар екен деген сияқты бірде ол кісіні діншіл ақын деп, бірде ол осындай үкіметке мынау пікірлері өлеңдері қайшы екен деп жаңа қара тізімге делініп жүрген. Бірде оны бірер сөйлеммен жақсыласа, бірер сөйлеммен оған жаңағындай бір қара бие жағу, ол Совет үкіметі құлағанға дейін осы мәселе етек алып келді. Бірақ ол шын мәнінде де үлкен ақын. Үлкен ақын, үлкен фольклорчы ғалым, фольклордың барлық үлгілерін жинаған көптеген ақындардың, мына Бұқар жырау, Ақан сері, Абайдың тағы-тағы көптеген ақындардың өлеңдерін хатқа түсірген өмір бойы осы мәселемен халықтың рухани қазынасын жинаған адам. Ақын Бұқар жырау, Ақан сері, Шер Нияз, Орынбай, Шортанбай, Ақмола секілді ақындардың туындыларын қағазға түсірді. Мәшһүр Жүсіп қолжазбаларының ішінде діни өлеңдер мен нақылдар, шежірелер, күлдіргі сөздер де бар. Жинақшылықтың негізгі мақсаты басқа дамыған елдер қатарында өмір сүру үшін қазаққа не қажет? Өскелең ұрпақты қалай тәрбиелеген жөн? Ол үшін қандай үлгі өнеге боларлық іс-әрекет қолдану керек деген сауалдарға жауап іздей отырып, қайсында тағымаларлық дүние жатқандығы бәрі мәшһүр Жүсіпті қызықтырды. Мәшһүр Жүсіп өлеңдерінің негізгі арнасы дін ислам. Ол өз шығармаларында ислам ғұламаларының пайғамбарымыздың әр хадисін өсиет ретінде тарқатып, оның ізгі ойлары мен амалдарына адал болуды өлеңмен өнеге етеді. Өнерге өзіңді өзің ерте баулы, жастықтың бір күн кетер көші баулы. Қауіп қатерсіз, қайғысыз болам десең, араз боп еш адаммен даулы болма. Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы. Ардақты пайғамбарымыздың
Алланың жаратқан пенделерінің бір-бірінің хал-ахвалынан хабардар болып, игі тілектер тілеп отыруын құп көрген пайғамбарымыздың осы сүннетін мәшһүр сүп жоғарыдағы өлеңдерінде былайша тарқатады: біздерге сәлем беру болды сүннәт, пайғамбар сүннәтін тұт болсаң үммәт. Сәлемнен табылады 20 сауап, наданға білмейтұғын бұда қымбат. İslam мәшһүр сүф шығармаларының темірқазығы. Ол Құран аяттарына, хадистер мен ислам философиясына сүйене отырып, өз шығармаларында адамзаттық құндылықтарды, шариғат заңдылықтарын түсіндіріп отыр. Өлеңдер менен бірге көптеген дастандар жазған. Мына шығыстық желден осындай мәшһүр сияқты ақындар шығыстық желден келген аңыз әңгімелер, мың бір түннен алынған, немесе қисасул әмбиеден алынған, болмайтын болса Құраннан алынған міне осы дайын сюжеттерді оқып, соны мына біздің қазақ халқының тұрмысына, танымына лайықтап үлкен дастан жазған. Сол дастанның бірі Гүлшат Шеризат деп аталады. Мәшһүр Жүсіптің Нәзира дәстүрімен жазған шығармасы Гүлшат Шеризат. Жігітке өнер берсе қиын емес, болғаным менің ақын бейіл емес. Бетіне ақ қағаздың салып шимай, қиссасын Гүлшат Шеризат қылдым кеңес. Деп шағын кірспеден баяндалатын оқиға балаға зарығу желістен басталады. Шеризат Гүлшат дастанын Мәшһүр Жүсіппен бірге Әсет Найманбаев жырлаған, Сонсын Нысанбай жырлау жырлаған, Есен Сары Құлсариев сияқты үлкен ақындар жырлаған, тағы да Қазанғап дейтін ақын, міне осылардың бәрі жырлаған. Бұл шығыстан келген дайын сюжет, немесе халықаралық сюжет деуге болады. Ал нақтырақ айтқанда бұл фарсыда, фарсы халқында қара сөзбен айтылатын аңыз әңгіме хикая. Ал енді осыны жаңағы ақындар алғандағы өздерінше бір-біріне ұқсамайтын әртүрлі көркемдік тәсілдерді қолданып отырып дербес дастанға айналдырған. Бағдатта жеті жұртты билеген әділ патша балаға зар болып жүргенде тілеуі оңынан болып әйелі бала көтереді. Әкесі аңға шығып орманда арыстанмен алысып ауыр жарақатынан айығалмастан дүние салады. Ол өлерінде өсиет етіп орнына уәзір қарақзатты қалдырады. Егер әйелім ұл туса, менің мұрагерім сол болсын деп қалдырған өсиетін қарақзат орындамайды. Ол қазынашы болған барысты шақырып, әйелді өлтіруге тапсырма береді. Сол арқылы тақ мұрагерден мәңгілік құтылмақ болады. Барыс 10 жігітпен әйелді өлтіріп тастайды, бірақ баланы кім тауып алса, сол асырар деп қасына 10 гауһар мен хат қалдырады. Бұл кезде қарақзат түс көріп, оны жақсылыққа жори алмай амалы таусылып отырған болатын. Оның әйелі де бұл кезде қыз тауып атын Гүлшат деп қойған болатын. Ол ақылдан көркі сай болып өседі. Бала өліп жатқан анасының омырауынан 3 жыл қоректенеді. Баяғы арыстан да балаға тиіспей, керісінше аңдар балаға қамқорлық жасайды. Бір керуен айдалада жүрген баланы көріп, керуен басы Қожа Сағит деген кісі баланы асырап алды. Бала орманда өскендіктен Шеризат деп ат қояды. Бала оның қолында білім алып өсіп ер жетеді. Бір күні баяғы өзінің әкесі патшалық еткен жерге келіп, Гүлшатты көреді. Екі жас бірін-бірі ұнатып, сезімдерін білдіреді. Шеризат қыз әкесі Парақзаттан кек алмақ болғанмен, Гүлшаттың айтқан мысал әңгімелері арқылы кешірім жасайды. Осы тақырыптың өзектілігі мұнда: зұлымдық пен әділдік, жауыздық пен қатыгездік, махаббат пен ғадабат, міне осы ізгілік пен адамгершілік, осы сияқты қарама-қайшы ұғымдардың арасында үлкен тартыс болады. Ақырғы әділдік жеңеді, гуманизм, сонсын мейірімді, қайырымдылық жеңеді дағы, патша жеңіліп, бұлардың жеңіске жететін себебі осы. Бұлар жастарды адамгершілік, имандылыққа тәрбиелейді. Шығарма оқиғасы күрделі, қызық. Дастан адамгершілікке, имандылыққа тәрбиелей отырып, екіжүзділік пен жауыздықты әшкерелейді. Қымбатты көрермен, осымен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Келесі бағдарламада кездескенше.